Бухар жырау бабамыз, әкелі бала жау жүрек, жиын тойға барады, төрден орын алады. Әкесіз бала су жүрек, жиын тойға барады, босағада қалады деп. Әкенің бар болғаны бала үшін қаншалықты бақыт екенін бір ауыз сөзбен жырлап өткен. Ал біз бүгінде бар әкелерімізді бағалай алып жүрміз бе? Немесе әкеміз бола тұра жиын тойда неге босағада қаламыз? Армысыз ағайын, Жетісу арнасының эфиріндегі әкелердің әңгімесінде біз бүгін осы тақырыпты қаузамақпыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Алматы облыстық Жетісу газеті бас редакторының орынбасары Нүсіпбай Әбдірахым ағамыз, Қазақстан Республикасы құрметті журналисі. Қош көрдік аға, келіңіз. Сонымен әңгімеміздің әлі қиссасын бірден бастап кетсек. Бастайық. Әкелердің негізгі міндеті не аға? Көп ретте әкелердің міндеті мал табу, дүние жинап, жаңағы отбасын қамтамасыз ету деп жатады ғой. Негізінен бұл міндетті әкелерден ешкім алып тастаған жоқ. Енді басты міндеттердің бірі осы отбасының бақуатты тұрмысын қамтамасыз ету деп білемін. Нүсіпбай Додабайұлы Әбдірахым, Жетісу газеті бас редакторының орынбасары, ақын, публицист, Қазақстан жазушылар одағының және Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Қазақстанның құрметті журналисі, Жамбыл ауданының құрметті азаматы, халықаралық Жамбыл атындағы сыйлықтың иегері. Екінші міндет ол әрине мынау дүниеге келген ұрпағыңның болашағын қамтамасыз ету. Оған лайықты тәрбие беру, ең бастысы ұлттық тәрбие беру, содан кейінгі жерде оның мынау қым қуыты көп өмірден өзінің орнын табуға көмектесу деп білемін. Ал енді бүгінгі әкелер сол өзіне артылған міндетті қаншалықты орындап жүр? Негізінен көпке топырақ шашуға болмайды, негізінен орындап жүр деп айтуға болады. Әрине, олардың арасында өзінің әкелік міндетін ойдағыдай атқарып жүрген азаматтар өте көп. Солардың арасында бірен-саран демей-ақ қояйын, белгілі бір бөлігі жаңағы сіз айтқандай талаптан шығамай жүргендер де бар. Оны енді жасырып жабуға болмайды. Жалпы қазақ қоғамында адуынды ана, әлсіз әке деген бұл жат құлыс, жат қылық. Дей тұрғанмен осындай отбасылар көбейіп кетті. Замананың бір қалай десек болады, нышаны дейміз бе, замананың бір өзгешелігі, ерекшелігі дейміз бе, ондай отбасыларда бүгінде көбейіп кеткені рас. Бұның нарғы заманның өзгешелігі ғой деп ойлаймыз. Сол заман мынау нарғы заман дегенде әкелердің абырой беделі тапқан табысымен есептеліп жүрген дей ме? Нарғы заманына осыны меңзеп тұрсыз баға. Яғни кімнің әкесі қаншалықты жалақысы көп болса, абырой беделі де соншалықты артық бола ма? Ол табыс дегеніміз ол тек қана сол табыспен өлшенбейді. Әкенің беделі. Әрине, жаңағы сөзімнің басында айтып өттім ғой мен. Ол міндетті әкелерден ешкім алып тастаған жоқ. Бірақ енді заман өзгерген кезде өзін таппай қалып, мамандығын өзгерте алмай қалып, жаңағыдай бір енді табысы әйеліне қарағанда азайып кеткен ер азаматтар баршылық. Бірақ өзінің ол абырой беделін сақтап қалатын болса, өзіндік меннен айырылмайтын болса, нағыз еркекті қалпын сақтап қалатын болса, ондай азаматтардың беделі сол тапқан табысынан айлығының мөлшеріне қарап мен азайып қалады деп мүлдем ойламаймын. Әйелде еркекте Құдайдың пендесі ғой. Бірін бірінің қабырғасынан жаратқан деген аңыз әпсана бар. Әйелді еркектің қабырғасынан жаратқан дейді. Әйелді еркектің қабырғасынан жаратқан дейді. Бірақ біз осы осы өлшемді қазіргі кезде бұзып алғандаймыз. Өйткені әйелдерімізді еркекпен тең тіпті артық қыламыз деп жанталасып жатқан жағдайлар болады. Осыдан да келіп, жаңағы еркектердің беделіне нұқсан келетін шығар. Бұның барлығы әйелге байланысты деп ойлаймын. Ер азаматтың абыройын негізінен сақтап тұратын әйел ғой. Елдің алдында да, көпшіліктің алдында да, содан кейін ұл қызының алдында. Өсіріп отырған ұл қызының алдында ер азаматтың абыройын көтеріп отыратын әйел деп қайталап айтқым келеді. Біздің өзімізді кезінде қалай өсірді? Анамыз
өте бір сондай баланың бетіне жел бөтпемейтін жібек мінезді сондай бір жақсы адам болатын. Біздің бір теріс қылығымызды көрсе, мынаны әкең біліп қалады. Әкең ұрсат, әкең мынаған ренжиді деп бізді солай сондай сол қалыппен тәрбиеледі. Әкең келе жатыр. Әкең келе жатыр деп жаңағы мынаны біліп қойса әкең не істейді? Әкең ұрсат деген қалыппен тәрбиеледі. Ал енді қазіргі әйелдер енді бір қатар ретте мына әкесін баласының көзінше төмендетіп отыратын әйелдер бар. Өйтіп абыройын көтерудің орнына әкесінің жер жебіріне жетіп, жаңағы сен жаңағы ақша таппайсың, сен дүниені жинамайсың, бүйтпейсің, сүйтпейсің, ана бәленбайдың көршінің еркегін қарашы, әйтпесе ана пәленбайды қарашы деп соларды үлгі қылып баласының көзінше әкесін жер жебіріне жетіп отырады. Ол деген дұрыс емес. Осы орайда менің ойыма келіп отыр, осы жақында ғана әлеуметтік желіден оқып қалдым ба, бір кітаптан көзім түсіп қалды ма. Жиенбай жырау деген жырау болыпты, 300-ге әйгілі. Айтқан сөзіне жұрт түгел ұйып отырған жерде Жиенбай жырауға бірінші сөз береді екен. Енді қазіргідей сөзбен айтқанда абырой беделі кәдімгі желде есіп тұрған ғой. Барған жерінде төр Жиенбай жырауды келген өзі сондай сақи жомарт адам болыпты. Бір айтыста үлкен берілген аста 300 жылғы алған екен бәйгесіне, астың бәйгесіне. Бірақ соны үйге жеткенше бәріне елге таратып кетеді екен. Жолдан сауға сұраған кісілер болады, олжа сұраған кісілер болады. Қазақтың жомарттық дәстүрі. Жомарттығы. Сонымен түгелдей таратып кетеді екен. Сөйтіп енді мал жимаған адам екен. Сөйтіп тағы да бір сондай жерге барған кезде алған дүниелерін түгел таратып үйіне келіп отырған кезде бір топ би болыстар сау етіп үйіне түсе қалды. Алдын ала сөз байласып алса керек, осы Жиенбай жырауды бір сынайық, өзінің үйіне барып сынайық. Қалай күтер екен деп жаңағы. Өйтіп алдын ала келісіп алғандар бірден келіп үйге басып кіреді дағы Жиенбай жырауды сөзге айналдырып далаға шығармай қояды. Далада не істеп жатыр екен деп. Енді сусын, бұйыртқан сусын келеді. Бір арада бір 2 сағат, 2 жарым сағат уақыт өтіп кетсе керек. Жиенбай жырау ішінен ойлап отырады. Мыналарға қалай сая қоятын? Иә, қалай қонағасы берем, қалай тамағасын? Әйелім не істеп жатыр екен деп жаңағыдай. Енді ішінен алаң болып отырады, бірақ білдіртпейді. Бірақ та 2 жарым 3 сағаттай өтті деген кезде есіктің алдына шығады ғой. Сөйтсе екі жерде екі қазан бұрқылдап қайнап жатыр дейді. Ет пісіп жатыр дейді. Содан кейін жырау қуанып кетсе де тағы да білдірмей. Ет пісіп қапты ғой, қайтадан үйге кіріңіздер қол жуып деп қонақтарын түгел үйге алып кіріпті. Сөйтсе қалай болған дейсіз ғой. Сонда соя қоятын мал жоқ жақын жерде. Тоқты торында жоқ, тана торпақта жоқ. Содан кейін әйелі Балшаш деген анамыз, ұмытпасам есімі Балшаш болу керек. Мына 300-ге әйгілі Жиенбай жырау өңкей зиялы қауымның алдында тірідей өлгенше одан да мініп жүрген жалғыз ат өлсін деп оның жалғыз атын сойдырып қазанға салып жіберді. Сонда бұл жердегі менің айтпағым азаматының абыройын сақтап сөйтіп білдіртпей жоқтан бар жасап бала шағасының алдында ғана емес ел жұртының алдында отағасының абыройын көтеріп отыратын әйелдер қазір оншалықты көп емес. Содан кейін де жаңағыдай адуынды әйелдер әлсіз еркектер көбейіп кетті ма деп ойлаймын. Қазақта сөз бар, жақсы сөз бар. Қонақ келсе ет пісер, ет піспесе бет пісер дейді. Жаңағы қонақтардың алдында қонағасы болмай қалса, қанша жерден Жиенбай жырау болса да, қанша жерден бір керемет ақыл асып тұрса да, талант асып тұрса да, содан кейін бүкіл қонақтардың алдында, қазақтың ең жақсыларының алдында бір рет жер болса, келесі жолының еңсесі көтеріле ме? Сондай отағасыларының абыройын көтеріп отырған, отыратын, білдіртпей отыратын, асқақтатып отыратын абыройын әйелдер көп болса деп ойлаймын да. Дегенмен еркектің абырой беделі әйеліне емес, алдымен өзіне байланысты шығар дегенмен. Әрине өзіне байланысты. Жаңағыдай
отбасын қамтамасыз етіп отырса, біз енді осы мәселені ылғи да бірінші айтатын болдық қой. Содан кейін бала-шағасының алдында жүзі жарық болса, әйелінің алдында жүзі жарық болса, айтқанын орындататын болса, әрине оның ешкімнің алдында бет-беделіне нұқсан келмесі анық. Қазақ уәдені Құдай сөзі деп айтады. Біздің әкелеріміз жаңағы сөзін антындай, уәдесіндей көретін еді. Бірақ қазір ек сөйлейтін еркектер көбейіп кетті. Ек сөйлейтін еркектердің көбейгені ол да сол жаңағы тұрмыстық мәселеге байланысты. Біз осы мәселенің айналасынан шыға алмай жатырмыз. Негізінен осы бір әңгіме ол да жаңағы тұрмыстық мәселеге байланысты. Әлгі жомарттың қолын жоқ байлар дейді. Ол жаңағы 300 жыл қайдақ келе жатқан жаңағы Жиенбай жырауды айтсақ, ол қолында бар кезінде елге таратып кетті. Берем десе 10 жылқы берем деген адамына 10 жылқы беріп кетті, 15 жылқы берем дегеніне 15 жылқы беріп кетті. Ал енді сол таратып болғаннан кейін ол енді айтылмай қалады ғой. Ондай әңгімеге барамай қалады. Содан болар енді. Дегенмен қазіргі кезде еркектердің әлсіреп кетуін социологтар, халықтанушылар айтып жатады. Қазақтың басынан кешкен зобалаң, зұлмат, нәубеттердің көп болғандығынан. Сол кезде мен деп шыққан қаймақтардың барлығының қудаланып, қуғындалып, атылып, асылып кеткендігінен. Генофондтың тым әлсіреп кеткендігінен дейді. Бұндай көзқараспен келісуге бола ма? Сонда қазіргі бар азаматтардың барлығы сол екінші планда қалып қалған еркектерден тарағандай болып қалады да осыны естіген кезде. Онымен келісуге де болады, келіспеуге де болады енді. Ол енді жалғыз ғана қудалауға, жалғыз сол аты басуға байланысты емес. Бізде мысалы, оған осы мәселеге басқа бір қырынан келейік. Бізде мысалы, прокурор, сот, мынау ішкі істер органында істейтін азаматтардан қорқады деп айтпай ақ қояйын. Енді солардың алдындағы бір енді бір ыңғайсыз жағдай. Жасқаншақтау ма, сондай бір әңгіме бар. Өзіміздің халқымыздың ішінде соларды бір енді бөлікше қойып тұратын басқа. Ол мүмкін енді біздің заңға құрметпен қарайтынымыз шығар енді. Одан емес. Мен ойлаймын, мынау жаңадан әлгі революция болған кезде әскер келді, тағы ақтың әскері бір қырды қазақты, қызылдың әскері бір қырды. Содан кейінгі мынау коллективтендіру кезінде олардың айтқаны жүріп, айтқаны тұрып тұрды ғой енді. Атқаны тиіп, айтқаны келіп тұрды. Содан кейін 37 жыл қазақтың ұғымында, қазақтың дүниетанымында кереметтей із қалдырды. Ол жерде жаңағы әлгі сотсыз үштіктің үкімімен талай қазақтың екі жақсылардың қатарында қатардағы байғұстарды айдалып кетті. Ондай фактілер де көп енді. Сонда солардың барлығы айдалып кетті, асылып кетті. Олардың барлығының тағдырын шешкен аудандық партия комитеті, әйтпесе аудандық атқару комитеті емес, колхоздың басқармасы емес. Сол үштіктің шешімімен атылып кетті, прокурордың айтқанымен атылып кетті, соттың айтқанымен атылып кетті. Содан біздің қазақтың генетикалық кодында мынау заң адамынан қорқу, заң адамынан сескену, кінәсі жоқ болып тұрса да солардың алдында өзін бір қолайсыз сезіну деген сияқты бір сезім қалыптасып қалды. Оны біз қазір оны байқамаймыз, өзіміз байқамаймыз. Бірақ жаңағы күнделікті тіршілігімізден айтуға болады. Байқауға болады. Ондай ой санамызда бар. Осыдан біраз уақыт бұрын заң бөліміне, жоғары оқу орнының заң бөліміне түсетіндер, заң факультетіне түсетіндер өте көп болып еді. Өйткені сот болсаң, прокурор болсаң, басқа заң қызметкері болсаң, сен жерде қалмайсың. Сенің беделің жоғары болады деген сияқты, сондай бір қазақтың барлығының ұғымында түсінік болады. Енді қазір енді олар көбейіп кеткеннен кейін оған түсу де оңай болмай кетті. Қазір енді санамыз сәл өзгеріп келе жатқан сияқты.
Дегенмен осы жағдайды ескеру керек. Яғни, әңгімеміздің қорытындысы дәл осы жерде. Бұл генофондтың біздің мықты жігіттердің жоғалып кетуінен емес қой. Бұл мықты жігіттердің жоғалып кетуінен емес. Мынау бұған мен жаңа айтайын дегенде мен бірден ойыма келген нәрсені айтпай кетіппін мен. Қоғам өзгерді ғой. Советтік қоғам кезінде үкімет өлтірмейді деген бір түсінік болды. Иә. Өйерде ертең күні жұмыссыз қаламын ау деген ой ешкім басында болған жоқ. Ертең күні мен аш қаламын ау, балашағымды оқытамай қаламын ау. Әйтпесе енді әлеуметтік жағынан қамтамасыз ету жайы да жоғары болды ғой. Әйтпесе дәрігерге қаралмай қаламын ау деген әңгіме болған жоқ. Барлығын үкіметке сеніп отырды. Өйерде тіпті жұмыс істемей жүрсең, не деуші еді әлгі тунеядство. Арымтамақтық деп оның кезінде масылдық деп сотта жіберетін. Иә. Иә. Сол психология халықтың санасын әрден орнығып алып тағы, мынау заман өзгерген кезде, нарық келген кезде біз сол психологияның әлі де араламай жатырмыз. Қанша уақыт керек деп ойлайсыз? Қанша уақыт керек? Енді арада бір тағы да бір ұрпақ ауысқан кезде бұндай психологиядан түгел арылатын шығармыз. Бірақ негізінен енді шындықты мойындауымыз керек. Сол психологиядан біз әлі де араламай жатырмыз. Әлі де ауылда жатқан қазақтың ойы сол, маған үкімет тауып беру керек. Үкімет менің балашағыма жаңағы жәрдемақыны көбірек беру керек. Үкімет маған жұмыс тауып беру керек. Көп баланы аналарға үй беру керек. Ипотеканы үкімет кешіру керек. Мынау кредитімізді кешіру керек деген. Соның барлығы кешегі масылдық психология. Қалыптасқан масылдық психология. Ол психологиядан арылмайынша біз алысқа бара алмаймыз. Былай алып шай алып отырыңыз Нұсыбақар. Былай алып қарасақ, мынау тарихтың өзі де дәлелдеп кетті. Қазақтың қазіргі замандағы еркегінен әйелдерінің батылырақ болып келетін. Анау 90-шы жылдардағы тоқырауда алаш өмкесін арқалап, базар аралап жүріп, бала шағасын баққан талай апай әпкелерімізді білеміз. Күні кеше ғана мына көп балалы отбасылардың әңгімесін әп деп көтеріп алып шығып, үкіметтен талап қойып, мықтап сөйтіп тұрғанда қазақтың аналары болды. Неғып осындай кезде қазақтың жігіттері үнсіз қалып қалады аға? Мен оны жаңағы бір масылдық психологиямен түсіндірер едім. Оны еңсере алмай жатыр қазақтың жігіттері, тез еңсере алмай қалды. Ал әйелдер бұл орайда кішкене пысықтық танытты. Мына отбасының тағдырына, балашағаның тағдырына, ертеңгі қоржынына әйелдер тезірек қайта құрылды дейміз ба? Бейімделді. Тезірек бейімделіп кетті. Әйелдер тезірек бейімделіп кетті. Әйел қырық шырақты дейді ғой. Әйелдер қиналғанның өзінде, жаңағыдай қиындыққа басырған өзінде еркек сияқты ол күйреп түспейді. Біраз уақыт жаңағыдай қиналып қалады тағы, содан кейін шығатын жолды іздей бастайды. Әйелдер енді ондай әйелдердің ондай табиғатының өзгешелігін тарихтың өзі көрсетіп отыр ғой. Кешегі желтоқсан оқиғасының кезінде қыздар қалай белсенді болды. Бәрібір әлсіз болға бүйтіп алғанда. Ал енді мынау нарықтың кезінде өзінің қабілетін көрсетіп, өзінің белсенділігін көрсетіп, іскерлігін көрсетіп жатқан әйелдер көп. Оларды енді қалай деп айтуға болады, мынау 50 жылда ел жаңа, 30 жылда қазан дейміз ғой. Бұрындары барлық еркекке байланысты болатын. Мал табатын еркек, әйел оны тек қана үйде ұқсатып отыру керек. Барлығын еркектің тапқанын жайнатып отыру керек. Енді одан бері заман өзгерді. Қазіргі кезде мынау социалистік қоғамда да көбінесе солай болды. Бірақ ол кезде де ерлермен бірдей қызмет істейтін әйелдер көп болды ғой. Табысы олардан кем емес әйелдер көп болды. Ал мына нарықтың кезінде өзінің бойындағы бір іскерлік қабілеттерін жаңағыдай бір кереметтей белсенділіктерімен танылған әйелдер еркектерден көп тауып жатыр. Оған ешқандай таңғалуға болмайды. Қазір неге заң шығарып қойды? Баланың күтімімен байланысты декреттік демалыс алатын еркектерге де мүмкіндік беріп қойды. Неге? Сонда іскер әйелдердің көптігінен. Егер отбасында әйел қомақты табыс табатын болса, оның қызметінен, оның жұмысынан үйге көп табыс келіп жататын болса, онда еркек неменеге жұмысқа бару керек?
Мысалы енді бұл дұрыс па ендігі? Мен енді өзім ойлаймын. Негізінен отбасылық көзқарас тұрғысынан алғанда дұрыс. Замана өзгерді. Замананың өзгерістерін біз қабылдауымыз керек. Бізде көп ретте сондай бар. Өз арамызды талқылаған кезде, бұрын кезде мынандай еді. 17-ші ғасырда мынандай еді, осындай кезде бидің айтқаны болып еді, осындай кезде еркектің айтқаны болып еді дейміз. Қазір енді заман өзгерді ғой. Заман өзгерген кезде неге енді? Жаңағыдай әлгі азырақ табыс табатын, мамандығы жоқ, жаңағыдай бейімделмеген әйел, еркек неге үйде отырмасқа, неге баланы бағып отырмасқа? Отбасының бақыттылығы сол мысалы әйелдің жұмысына қарап тұрса. Ондайды мойындауымыз керек. Отбасының бақуаттылығы біздің айтып отырған мынау еркектердің намысы, абыройы, атағы, беделі дейік баласының алдындағы, елдің алдындағы содан артық болып кететін сияқты дәл осы жерде. Оның барлығы тағы да еркектің өзіне байланысты. Өзінің айтқан сөзінде тұратын болса, өзін сыйлата алатын болса, әйеліне, бала-шағасына сыйлата алатын болса, аз табыспен де еркектің ол беделі ешқашан кем қалмақ емес, төмендеп қалмақ емес менің ойымша. Мұсабаға, өзіңіздің қанша балаңыз бар? Қанша немереңіз бар? Мен енді Алла тағала берген бір қызым бар. Одан енді қазір қыздан туған ұрпақты жиен деп айтатын болды көп. Біреулер немере дейді. Енді онда тұрған мәселе жоқ. Содан екі жиен бар. Өзімізбен бірге тұрады, екеуі де өсіп келе жатыр. Олардың қазақтың салт дәстүрінен, тілінен хабары бар ма? Олар қазақ тілінде сөйлей ме? Мақтанышпен айта аламын. Үлкен жиеніміз қазақ балабақшасына барды, қазақ мектебіне барды, қазақша тілі сайрап тұр деуге болады. Кейбір елге енді сөздерінде нелер болып қалып жатса, түсінбеген сөздер болса, оған ылғи көмектесіп тұрамыз. Негізінен өзінің ұлты күйеу боламыз енді парс ұлтынан бізде, ирандық азамат. Негізгі енді ұлты парсы болып жазылғанымен тілі негізінен қазақша шықты. Ана тілі қазақша деуге болады. Өткенде бір басқосуға барып қалып күлгенбіз бәріміз. Қатар-қатар жігіттер тұрмыз, жаңа немерені жиенді ала барып едік. Бәрімізбен амандасып келе жатқан бір жігіт біздің тұсымызға келгенде, жаңа жиеннің тұсына келген кезде басқалармен қазақша амандасты, онымен здравствуйте деп орысша амандасты. Түрі өзгешелеу болып тұрғаннан кейін бе, әлде біздің тарихымызды білгеннен кейін бе? Немерені таңғалғаннан ауыз ашылып қалды. Аға, сіз орысыз ба деді. Ана жігіт сасып қалды. Жоқ, орыс емеспін, қазақпын ғой. Онда неменеге орысша амандасып жатсыз деген ғой. Сол жерде тұрғандар ду күлді. Бір жағынан мен бұны енді немеремнің жаңағы негізгі өзінің ана тілі қазақ екендігін, қазақша сайрап тұрғандығын мен айтайын деп соны келтіріп отырмын. Сіз журналистсіз ғой, білесіз, осыдан біраз уақыт бұрын қазақ қыздарының өзге ұлт өкілдеріне тұрмысқа шығу деген мәселе бұқаралық ақпарат құралдары бетінде әлеуметтік желіде қатты талқыланды. Бұл жерде бұның барлығы түптеп келгенде қазақ жігіттерінің әлсіздігі дегенді де шығарды. Енді ұлты бөтенмен құда болып отырсыз. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Бұл жерде не айтуға болады? Мен сол әлгі бай балам сөздердің көпшілігімен келіспеймін. Қыздың жолы жіңішке деген сөз бар қазақта. Алдын қызым тұрмысқа шыққанға дейін қазақ жігітімен көңіл қосып жатса, қазақтар құда болып түсіп жатса, мен енді қарсы болмас едім ғой. Бірақ енді тағдыр солай болды. Тағдыр солай болды. Көңіл жарастырған азаматы Иран ұлтының азаматы екен. Оған енді мен неліктен қарсы болуым керек? Неліктен оны тұрмысқа шығармай, оны алып қалуым керек? Ол алдында
anasını айтқан екен қызым. Үш жыл бойы таныспын, осындай бір азаматпен таныспын, үйленейік деген ұсыныс жасап жатыр. Рұқсат бересіздер ме дегенде, әйелім үш жыл бойы маған айта алмай жүрді. Әкең ренжиді. Болмайды ол. Өзі журналист, жазушы адам, оның қатарластарына ниет болады. Болмайды ол деген сияқты. Деген сияқты енді рұқсат бермей жүрді. Бірақ енді өзімнен таңдаған сол болды. Өздерінің енді көңілдері жарастырып тұр. Маған айтқан кезде мен бірден келістім. Жасыратын жоқ, бірден келістім. Өйткені оны екеуінің тағдырына қарсы тұрып мен, екеуінің басқосуына қарсы тұрып, содан кейін қызымның өмір бойы бақытсыз болып өткенін қаламаймын ғой. Әрине. Ол жерде қызым басқа бір былайша айтқанда енді мұсылман азаматына тұрмысқа шығып жатыр. Өзінің Құдай қосқан қалауы сол болды енді. Ондайға қарсы тұрудың мен қажеті жоқ деп ойлаймын. Болады ол жастардың өмірінде. Бұл жерде ешқандай саясат тұрған жоқ. Ол күйеу бала өзімізбен бірге тұрады, өзімізбен бірге тіршілік жасап жатыр. Ол ешқандай жер сатып алып жатқан жоқ, әйтпесе басқа бір тіршілік жасап жатқан жоқ. Қазақтың тілін үйреніп, өзімізбен бірге папа, мама деп біздің ортамызда тіршілік етіп жатыр. Жақсы, мұсылманға рахмет. Мынау өзіңіз көрген тәрбие мен сіздің қызыңызға берген тәрбиенің арасындағы айырмашылық бар ма? Кезінде біз енді расында да басқа тәрбие көрдік. Жаңа мен анамыз туралы айтып кеттім. Өте бір жұмсақ мінезді, көрген түйгенім ол сондай бір салиқалы, сондай бір жақсы адам болатын. Ол әкеміз де, анамыз да өмірден өтіп кетті. Анамыздың сондай жұмсақ мінезді, мейірбан жан екендігін ауылдың адамдары осы уақытқа дейін айтып отырады. Әкеміз керісінше қаталдау адам болды. Бала тәрбиесіне келгенде қаталдау болды. Негізі дәстүрлі қазақ отбасындағы тәрбие осындай еді ғой. Иә, иә. Жаңағыдай шешеміз айтып отырады, әкең білмесін, мынау әкең ренжиді деген сияқты. Содан кейін енді шектен шығып бара жатқан кезде жасыратын жоқ. Әкеміз өте қарулы адам болды. Денелі келген қамшымен тәртіп жіберетін. Сондықтан кінәмізді біліп тұрмыз. Көндігесің? Қамшымен тәртіп жүргенде зыр жүгіріп кәдімгі атқа жеткізбей кеткен күндеріміз болды. Ол әкемізден одан жаман болған жоқпыз біз. Оған біз әкемізге ренжіп өскен жоқпыз. Әкемізге осы күнге дейін жаңағыдай әкеміздің беделі деген біздің көз алдымызда асқар таудай биік. Ер бала үшін әкенің таяқпен тәрбиесі дұрыс қой негізі? Дұрыс, дұрыс. Одан біздің іш жеріміз майысып қалған жоқ, іш жеріміз сынып қалған жоқ. Қазақтың қамшысы да өзі сондай жайлы ғой, жайлы. Кезінде арқаңды тіліп жібергендей болып тізете қалғанымен ол уақыт өте келе ол жазылып кететін дүние, іш жеріңді майып қалмайды. Бірақ әкенің тәрбиесін ұқтырады. Бір үлкен нәрсені бүлдіріп қоярдың алдында ойлайсың, әкем тағы да қамшымен тартып жіберсе қайтем деген сияқты өзіңнің алдында бір кедергі болып тұрады. Содан кейін мұғалімдер де біздің класс жетекшіміз болды. Осы уақытқа дейін ұстаз ретінде ол кісіні мен ерекше сыйлаймын. Қатты кетіп шектен шығып бара жатқан кезімізде ол кісі өзі боксер болатын. Оңаша бөлмеге үш төртеуімізді кіргізіп алып кәдімгі жұдырықтарды көп жіберетін. Одан да біз ешқандай ол кісіге ешқандай ренжіген жоқпыз. Ол кісіге деген бір титтей бір өкпеміз жоқ. Өйткені өзіміз кінәлі болдық. Өзіміз кінәлі болдық. Ол сен бұның олай емес, сенің мынауың дұрыс емес, бүйткен дұрыс болмайды, олай болса қайтесің, былай болса қайтесің деп тәрбиелеп тұрғанша жаңағыдай тәртіп жіберген кезде біз ол кісінің айтқанын мойындадық. Оны қазіргі балалар сияқты үйге де айтып барған жоқпыз. Үйге айтып барсақ жаңағыдай не бүлдіріп едің, не үшін тұрды ол кісі деп өзімізді ол қоса тағы да жазалайтынын білеміз. Бірақ одан жаман болған жоқпыз. Бұл еркек тәрбие деген мен осы ой деп ойлаймын негізінен. Қызыңызды солай тәрбиеледіңіз ба? Мектепте қызың тәрбиесі бөлек ол. Қызың тәрбиесі бөлек әрине. Қызың тәрбиесі бөлек. Мен ұл баланы
айттым ғой, енді жалғыз ғана қызым бар деп. Қыздың енді көңіліне қарау керек. Қыздың тәрбиесі көбіректе анаға байланысты. Сондықтан мен негізінен қызым айтатын сөзімді көбіректе анасы арқылы жеткізуге тырысамын. Қызың айтып қой, ана жағдай өткенде ондай бүйтіп сөйтіп айтып қалды. Онысы дұрыс емес. Әкеңде ол сөзін көңіліне алып қалды. Осындайды, осындай, мынандай неткенің дұрыс емес, мынауың дұрыс деген сияқты. Содан кейін қыз баланың енді әлгі қонақ дейміз, үйде қыз баланы көбінесе еркін ұстаймыз ғой ұл балаға қарағанда. Содан кейін қыз баланың да өзін еркін сезінеді. Көп нәрселер бойынша маған өзінің пікірін айтып, өзімен ақылдасып отырады. Одан ешқандай жаман болған жоқпыз. Өзім өмірдің көп нәрселері бойынша қызым ақылдасып, еркін пікір алысып отырады. Жаңағы алдыңғы әңгімеңізге қосқым келеді. Шешелеріміз шаңымызды қағып, шықпыртып, шыңғыртып, тәрбиелеп жатса да, ықпасақ, ықпағанымызбен әкеміздің тәйт деген сөзінен аяғымызды тартып, сесінен қорқып, сескеніп, айланып қашып, сөйтіп жүретін едік. Сондай сесті әкелердің қатары да азайып кетті негізінде қазіргі кезде. Тіпті ұл баланы әкенің таяқпен тәрбиелегені дұрыс емес, баланың жаңағы психологиялық травма алуы дегендей қазіргі заманауи сөздерді қолданатын болып кетті мамандар. Бірақ түптеп келген кезде сол отбасындағы әсіресе ер баланың тәрбиесі бұл әкесіне тікелей қатысты. Тікелей қатысты. Енді бұл жерде мен әлгі ұл балаларды таяқтап өсіру керек деген көзқарас ұстанып отырған жоқпын. Кезінде қалай болғанын айтып отырмын. Ол жалғыз мен емес. Жаңағыдай әлгі шектен шыққан кезімізде енді ондай өзіміз соған жеткізіп жібергенде шығармыз кезінде. Қамшы жеген жалғыз мен емес. Менің қатарластарымның барлығында. Әкешелері жаңағыдай, әкелері әсіресе жаңағыдай шектен шығып баратқан кезде тәртіп жіберетін. Бірақ қазір тағы да заман өзгерді. Қазіргі балалар қалай деп айтуға болады, ондай таяқты көп көтере де бермейді. Көп көтере бермейді. Мектепте ұрып жатса бірден әкешесін айтып біледі, әкешесі аттандап әлеуметтік желіге салып жібереді, әйтпесе мектепке барып, директорға барып, директорға барып, Забрайын аудандық оқу бөліміне барып, облыстық оқу бөліміне барып, үлкен шу шығарады. Оны балалар, қазіргі балалармен енді басқаша қатынас жасау керек шығар. Ол әр заманның өзінің тәрбиесінің түрі болады ғой енді. Баланы қазіргі кезде көбірек баламен жақын тартып сөйлесіп, оның жан дүниесін ұғуға тырысып, оның нәрселер толғандырып жүр. Қандай мәселеге, мүмкін бір нәрсеге қиналып жүрген шығар деген сияқты әңгімелерді білмей болмайды. Егер оны жаңағыдай әңгімелерін білмей, өзіңе жақын тартпай, жаңағыдай әлгі қамшыға ғана әйтпесе белдікке ғана жүгінетін болсақ, балалардың сынып кетуі оңай. Қазіргі балалар көбінесе әлсіздеу. Әлгі өзін өзі қол жұмсаудың да бір көп жағдайлары осыдан шығып жатыр ғой деп ойлаймын. Ішкі кикілжіңдерінен. Сіздің ойыңызша нағыз еркек, нағыз әке қандай болу керек, қасиеттері қандай? Нағыз еркек айналасындағыларға өзін сыйлата білу керек. Өзін сыйлата білу үшін бір сөзді болу керек. Айтқанын орындау керек. Содан кейін балаға үлгі өнеге көрсету керек. Өзін күнделікті тіршілігімен үлгі өнеге көрсету керек. Мысалы, өзі күнде мас болып келіп тұрып, баласына арақ ішпе деп, әйтпесе өзі темек тартып отырып, балаға темек тартпа деп, жағымпаз болма деп, өзі біреудің алдында құрдай ішіп жүрсе. Yeah, өзі біреудің алдында құрдай ішіп, жалпылақтап соны күнде болмаса да қайта-қайта үйіне шақырып, солардың алдында жалпақтап жүрсе, бала оны сезбейді емес. Бала сезеді. Әкешесін баланың алдында қадірі төмендейді. Іспен сөздің қабыспағанын көреді. Іспен сөз қабысу керек.
Balamды жақсылап тәрбиелеймін десең, оны тек қана өзіңнің бір жақсы істеріңмен, өзіңнің мысалыңмен тәрбиелеу керек қой. Содан кейін әрине, жаңа айтқандай, мына нарықтың заманында асып кеткен байлар да бар арамызда. Орташа тұратындар бар, қиналып жүргендер бар. Еркек миллиондап мал таппаса да бәрібір қарап отырмау керек. Мен ауылда ауылдық жерде көп тұрдым. Осы 2002 жылы ғана Талдықорған қаласына көшіп келдім. Ауылдық жерде жұмыс жоқ енді жарайды, жұмыс көп емес, бірақ үйдің шаруасы да жұмыс қой. Есіктің алдында бау-бақша бар. Ауылдың маңынан жер алып, картоп салуға болады. Ауылдың маңынан басқа да қаншама жұмыстар алып өсіруге болады. Соның жұмыс жоқ деп ертелігі шүйде жататын ер адамдар бар. Олардың бала-шағаның алдында қандай қадірі болады? Ол миллиондап мал таппай-ақ қойсын, миллиондап ақша таппай-ақ қойсын. Бірақ менің өзімнің ойым, ол сол бала-шағасын қамтамасыз ету үшін тыныш жатпау керек, тіршілік ету керек. Бала-шағасын өсіруді міндетін алды ма, ол солай тіршілік ету керек. Яғни декретке шығып үйде отырмау керек қой. Декретке шығып үйде отырмау. Түп-түп келгендегі әңгімемізді айтам. Жалпы намыс еркекпен негізі ұғым. Намыс жаңағы өзіміздің мақалымыз бар ғой. Ердің намысы өлтіреді деген. Бірақ намыстың да өзіміз төрт түрге бөліп тастайтын болдық қазір. Жалған намыс деп жатамыз. Сіздің осыған көзқарасыңыз қандай? Жалған намыс дегеніміз не онда? Мұны қазақта бір елге, жүзге, руға бөліну деген бір жаман әдет бар. Ол әлгі шежіреңді білме, әйтпесе жет атаңды білме, басқа деген сөз емес. Бірақ мынау өзінің руын, өзінің жүзін басқалардан бөліктеп қойып, ана жүз бізден озып кетті, мына ру солардан батыр көптеп шығып кетті, солар батырларына көптеп ескерші қойып жатыр, көптеп ас беріп жатыр. Осындай солардан біз қалып қалдық деген сияқты. Сондай нәрселерді мен жалған намыс деп ойлаймын. Ал нағыз намыс деген сол ол ұятпен тектес ұғым. Абай айтады ғой, ұят деген нәрсе тым сондай кейбір адамдарда қатты болатыны соншалықты, ондай адамдар тіпті өлімге барады дейді. Қоянды қамыс өлтіреді деп жататынымыз сол. Сондықтан нағыз еркек... Ұятына шыдамай. Нағыз еркек өзінің намысын көздің қарашығындай сақтау керек. Намысы жоқ деген сөз адамның өліммен тең деп айтуға болады. Еркек үшін әсіресе. Еркек үшін өліммен тең. Намысы жоқ деген сөз ұяты жоқ, иманы жоқ деген сөз ғой. Ондай нәрсеге ер адам ешқашан жеткізбеу керек. Рахмет. Үлгілі әкелерден кімді атап өтуге болады, аға, сіздің көзқарасыңыз бойынша? Үлгілі әкелердің енді аты жөнін айтып, түсін түстеп жатпай-ақ қояйық. Мына Абайдың мысалы есіме түсіп отыр. Абай да пенде ғой енді. Иә. Ақын болғанымен кемеңгер данышпан. Ол да жас болды. Бір жолы өзін өзі бір көңілі толып отырған кезде әкесін айтып қапты. Құнанбайға айтып қапты. Әке, мен сізден оздым ғой дейін деп. Құнанбай да өте ақылды адам болған ғой. Ондағы Абай жолында бір қатыгездеу адам көрсетеді. Бірақ негізінен өмірде Құнанбай өте ақылды кемеңгер адам болған. Абайға айтпай, сен менен озған жоқсың депті. Қалай, не нәрсенен озған жоқпын десе, сен менен озу үшін алдымен Абай сияқты ұл тудырып алды деп айтты. Үлгілі әке. Әкелердің даналығы қайда? Иә. Үлгілі әке дегенде мен сол Құнанбай сияқты кереметтей қазақтың бір перзенттерін дүниеге әкелген әкелерді айтар едім. Ондай әкелер қазақта көп қой. Олардың біреуісін айтып, екіншісін ренжітіп
қажет емес қой деп ойлаймын. Рахмет. Нұспай аға, біздің хабарымызға берілген уақытта тәмамдалған екен. Мына еркін ой бөлісіп, салиқалы сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Амандықта жолығып отырайық. Рахмет. Балаңды тәрбиелемес бұрын, алдымен өзіңді тәрбиеле деген даналық сөз бар. Яғни, балаларымыздың қандай адам болатыны заманаға, түзге байланысты емес, сізбен бізге байланысты болады, қымбатты әкелер. Жетісу арнасындағы әкелердің әңгімесін жіберіп алмаңыздар. Эфирде есендікпен жолығайық.